Алтай арнасында жай әңгіме бағдарламасы армысыздар қадірменді көрермен. Бүгінгі бағдарламада лудомания тақырыбын қозғамақпыз. Ендеше бүгінгі студиямызға келіп жайғасқан қонақтармен таныс болыңыздар. Өскемен қаласы полиция басқармасы жергілікті полиция қызметінің бастығы полиция подполковнигі Бұланов Дархан Рамазанұлы және психолог Калима Жайлыбай ханым бүгін студиямызда қонақта, және де менің әріптесім Мирас Талғатұлы. Енді бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбына лудоманияны алып отырмыз. Енді қоғамдағы өзекті мәселелердің бірі, өйткені бар жинап бергенін, тапқан таянғанын осы құмар ойынға салып, оның салдары түрлі жағдайларға душар етіп жатқаны белгілі. Бірі отбасынан айырылып жатыр, енді бірі бар жиған тергенінен дегендей. Осы мәселені бүгін талқылап, барынша көрерменге бір қажетті ақпарат ұсынамыз деген ойдамыз. Енді құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер дейміз. Ең бірінші кезекте енді көңіл күйлеріңіз қалай жалпы? Я бізде білесіздер, бұл еркін форматтағы әңгіме, ешқандай шектеу шеңбер деген жоқ. Бүгінгі ақпанның деп айтайықшы, ақпанның бір қытымыр аязы біраз қыздарыңызға тиіп көңіл күйлеріңіз түсіріп жатқан жоқ, иә? Бәрі жақсы, аман есен. Жоқ, жақсы, бәрі. Ашық әңгімеге дайынбыз. Дайынбыз. Енді лудомания шынымен де жаңа мен әріптесім Қуаныш айтқандай, бұл өте өзекті тақырып. Қазір енді жалпы кез келген тақырыпты өзекті қылып ала береміз ғой, бірақ дегенмен де лудоманияның өзектілігі, мен ойлаймын, бұл бірінші кезекте бұл қазір ақпарат ағынына байланысты тікелей, өйткені қазір барлық жерде ашық дерек көздер бар, көреміз, білеміз, естейміз. Содан кейін де бұл тақырып қоғамда өзекті, яғни кеңінен талқыланғаннан кейін ол маңызды тақырып деп есептейміз. Дегенмен де ол мысалы тарихына терең үңілетін болсақ, жалпы дәл осы ойын құмарлық деген дүние ең алғаш рет 17-18 ғасырларда пайда болған дүние екен. Яғни сол кезеңдерден бастап адамдар осыдан 300-400 жыл бұрын, яғни ойын құмар деген дүние пайда болған, бірақ жаңа ғылыми тілге аударғанда осы лудоман деген термин пайда болған екен. Енді бүгінгі таңда бұл жас талғамайтын, жыныс талғамайтын, жалпы адамның бір кескін келбетіне, ерекшелігіне байланысты бөлінбейтін бір үлкен өзекті тақырып деп жатырмын. Жалпы бүгінгі таңда осы лудоманияның қоғамдағы көрінісі жайында әңгімелесетін болсақ, Калима ханым, өзіңізден бастағымыз келіп отыр. Психолог маман ретінде, енді психологтар білеміз, сан салалы адамдар болғаннан кейін әртүрлі тарапта адамдармен жұмыс істейсіздер, және де ең бірінші кезекте енді сол лудомания деген дүниені жалпы емдеуге бола ма? Емдеуге болса бұл дерттен толығымен айыға оқуға адамдарды, иә, сонымен ауыратын мүмкіндік бар ма? Осыдан бастап. Лудомания бұл енді құмар ойындық қой, былайша айтқанда. Жалпақынмен айтқанда құмар ойындық, ойынға құмарлық деп аталады. Бұны емдейтін жолдары бар, арнайы мамандар бар. Одан тіпті емделген, тіпті атақты адамдар да бар, өзіміз білетін. Оны естіп көріп отырмыз, әлеуметтік желіден көріп отырмыз, пікірлерін естіп отырмыз. Одан айығуға болады. Ең бастысы соған ұрынған адамның өзін мойындай білуі. Мойындай білуі, жаңағы ең жақын адамдарына айта білуі, мойындап содан құтылу жолын бәрі бірге шешсе ол емделетін. А жасырып онда оның түбі құрдымға кетуі әбден мүмкін. Енді ауруын жасырған өледі деп айтады ғой. Шынымен де біз қандай да бір қиын жағдайға тап болсақ, көбіне адам іштей өзіне кетіп қалады ғой. Жан жағынан негізі жаңа дұрыс айтып отырсыз, жанындағы жақындарына, таныстарына айтқан дұрыс деп. Себебі бұл мәселені бір адам емес, бірнеше жан жақты көп салалы қарауға тура келеді. Енді ең алдымен құмар ойынның желегіне еніп кеткен, ары қарай сонымен түрлі жағдайға тап болмас дүниелерді талқылаудан бұрын алдын алу дүниелеріне тоқталсақ ең алдымен. Себебі кез келген адам бірден бұл дүниеге бет бұрып кетпейді ғой. Осы дүниеге келет бір туындайды, қажеттілік болады дегендей. Көбінесе мына оңай ақша табудың жолы, жеңіл жолмен ақша табудың салдарынан түсіп жатады ғой. Енді Дархан Рамазанұлы, сізден сұрасақ, енді сіз құқық қорғау органында қызмет еткеннен кейін сіздер тұрғындармен, кез келген жастағы азаматтармен жұмыс істейсіздер ғой. Оның ішінде жаңа кәмелет жасқа толмағаны бар, мектеп оқушылары бар дейміз. Жаңа Мирас айтып жатыр, жынысқа бөлінбейді деп. Ерді әйелде осы сала, осы дүниеге тап болуы мүмкін. Себебі тек қана құмар ойындарында бұл жерде ер адамдар ғана жүре бермейді, әйел адамдар да кездесуі мүмкін. Сондықтан ауырып емізденгенше ауырмаудың жолын ізде дейді. Алдын алу бойынша қандай жұмыс істеп жатсыздар? Жаңағы
кішкентай буын бар, оқушылар, орта буын бар, жас өспірімдер, жаңа студенттер дейміз, одан кейінгі үлкен ерте жастағы азаматтар бар. Сол бойынша алдын алу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Алдын алғанда нақты не істейсіздер? Біз енді алдын алу жұмыстарын жүргізу барысында, жаңағы ер адам, әйел адам деп бөлмейміз. Бүкіл халықпен үлкен кішісінен бастап бәрімен бірге жұмыс жасаймыз. Ең бірінші мына бізде ювеналдық полиция топтары бар. Кәмелеттік жасқа толмағандар бойынша учаскелік полиция инспекторлары. Олар мына мектепте психологтармен бірге жұмыс жасайды. Үнемі дәрістер өткізеді оқушылармен бірге. Бір мен төртінші сыныптарды бөлек өткізеді. Одан кейін 5-ші, 7-ші сыныптарды бөлек өткізеді. 11-ші сыныпқа дейін бөліп, әр дәріс өткізген кезде сол удамания бойынша ескерту ретінде ойнамау керек деген, оның арты неменеге әкелетінін соны айтып өтеді. Ал енді біз профилактикалық жұмыстар жүргізгеннен кейін оларға нақты ойнама, бүйтпе, сөйтпе деп тыйым сала алмаймыз. Ол жаңағы мектептегі жұмыстар. Одан кейін жаңағы сияқты колледждер бар, университеттер бар, онда да осы студенттермен осы сияқты жұмыстар жүргізіледі. Тренингтер өткізіледі психологтармен бірге, домалақ үстелдер өткізіледі, мамандар шақырылады, наркологтар, психиатрлар, психотерапевттер. Сол жерлерде көп темаларға талқыланады. Ал мына учаскелік полиция инспекторларды алатын болсақ, олар енді мына уже кәмелетке толған үлкен адамдармен жұмыс жасайды. Олармен енді өздерінің учаскелік полиция пункттеріне келген азаматтармен бірінші. Одан кейін мекенжайлары бойынша әр учаскелік полиция инспекторында өзінің әкімшілік учаскесі бар. Соны аралап профилактикалық жұмыстар жүргізу барысында алаяқтық сияқты алдын алу керек. Оның ішінде және осы лудоманиямызда бар, басқа құқық бұзушылықтың алдын алу деген соның барлығын айтып отырады. Және де бұл учаскелік полиция инспекторларымен әр 90 сайын өздерінің жаңағы учаскесінде жиын өтеді. Халық жиыны. Онда жаңағы өзінің 90 бойы қандай жұмыс атқарды, соны айтады. Одан кейін мына өзінің учаскесіндегі обстановканы жеткізеді халыққа. Қандай қылмыстар болып жатыр, қандай құқық бұзушылық болып жатыр. Сол барысында жаңағы лудомания тақырыбында айтып өтіп отырады. Осындай ескерту жұмыстары жүргізілген. Енді сізден сұрап отырғанымыз, себебі құмар ойынға кеткен адам, ол кейін қаражат таппағаннан кейін түрлі қылмыстық әрекетке баруы мүмкін ғой. Ұрлық дейміз, бұзақылық дейміз. Енді осындай дүниелердің болмас үшін және де алдын алу жұмыстарын жүргізген маңызды. Енді Кәлима ханым, сізге айтарымыз, қазіргі таңда кез келген мектеп жасындағы бала болсын, тіпті мектептен үй қойып, балабақшада жүрген балалар болсын, барлығының қолында ұялы телефон. Енді ұялы телефон кез келген ақпарат ағыны өтіп жатқан орын ғой, былайша айтқанда. Енді қазір өзіміз ұялы телефонды алып қарасаңыз, жеңіл ақша табу, жылдам ақша табу, қарыздан құтылғың келсе, мынандай дүниелерге кір деген жарнамалардан көз салады. Енді ата-аналар осындай келеңсіз жайтқа тап болмас үшін не істеу керек? Баладан телефонды алып алу керек деп айтсақ, ол енді өтірік болады. Себебі мүмкін емес дүние ғой, кез келген адам ұстайды. Оны қалай жеткізуге болады балаға? Мысалы, сен көрдің мына дүниені, бұдан аулақ бол, салдар осындай деген сияқты балаға арадағы байланысты үзіп алмайтындай қалай жеткізу керек? Себебі қазіргі баланың өтпелі жас деп айтамыз ғой, сондай кезде баланың психологиясында өзгерістер болады. Кейбір дүниені ылғи сын, ескертпе, ұрыс, маған ғана сөйлей береді деген дүниемен қабылдауы мүмкін де, оның арғы жағында түп тамырына бармауы мүмкін. Осындайда міне, осыдан кейін жасөспірімдер де жаңағыдай теріс әдетке барып жатады. Осындай дүниелерге тап болмас үшін ата ана бірінші нені ескеру керек, осындай дүниені қалай түсіндіру керек?
Энди ата-ана тарапынан жалпы баланы жалпы булай кичке токтола кетейин, алдын алудай, э, оюн кумарларды ойласаңыз, эң биринчи мектеп кезинен баштауда мүмкүн да, 10-12 жаштан баштауда мүмкүн. Жанагы кол жетимди багадагы бүкүлкерлик нелерге кирип катышуу мүмкүн. Типти жарнамалар энди азыр кезинен айтамайм, мен дал мурун андай жарнамалар болгон, э, өзүңүз көрүп отсаң өзүнүн сүйүктүү командаңа энди колда жаңгыр бол деп энди ал ашык түрдө соло жарыяланып кетти го энди мен айтпасам да баарыбыз билебиз аны. Солай болуп кетти. Сол кезде балада булай карасаңыз жасырын гана калай келип тур. Жанагы кумар оюнга акырын гана итермелүү болуп тур. Үткөнү энди он ойлой да мен жарайт одо турган не бар экен мен өзүмдүн сүйүктүү командамды колдоганда турган не бар деген ой келүү мүмкүн да балада. Немесе акчасы жетпегендиктен, э, акчаны көбөйткүсү, акчаны көбөйтүү оңой жол менен. Биринчи, эң биринчи булар барган кезде, кызыгуучулук менен барат. Кызыгуучулуктан кийин барып тәуелділікке өтөдү. Сол тәуелділік деңгээге жеткизбөө үчүн ата-ана эң биринчи балага басынан үйдө жанагы бурунгу кезде кешки шай деген болду. Өзүбүз дастархан басында отуруп атасы, әкесі бәрі отырып шай ішу деген қазір қалып бара жатыр. Мен оны кез келген жерде айтамын. Соның маңызының жоғалғанынан барып, кім қай баласы немен істеп жүр, немені көріп жатыр, кім немен айналысып жатыр, достары кім, оны да тіпті кейбір білмейтін ата-аналар бар. Тіпті бір жағынан жұмыс дейді, ол уақыттары да жетпеуі мүмкін енді. Бір жағынан өздері де білмейді, соң балаға көңіл аударылмай, дәл сол керек кезде ата-ананың баланың қасынан табылмай қалуы әбден мүмкін де бұл жерде. Жаңағы көріп отырған кезде ата-ананың бақылауы деген бар емес пе, контролы, ата-ана родительский контроль деген бар ғой, соны қойып алуға болады тіпті телефонға берген кезде. Ұялы телефонды бермей ұстатпа деген ол өтірік болып кетеді, оның пайдалы жағы да өте көп. Дегенмен сондай контроль бақылау қойып қойсын, баласының белгілі бір немен айналысып отқанын көрген нелерін қарап отырсын. Қарап отырсын, кәдім түсіндірсін, жалпақ тілде түсіндірсін. Сен оңай ақша тапқаннан ол саған олжа болмайды, еңбекпен келеді барлығы деген сияқты анық, ашық баламен сөйлесе, негізі балаға былай ақыл айтсаң, олар көбін қабылдамайды, иә. Ақылда былай айтамыз ғой, өздеріне сала. Сен қалай ойлайсың? Сөйтіп ойнайтындар көп олжа табады деп ойлайсың ба? А оларға ақша қайдан келеді? Еңбек етпесе ол ақша оған тиімді бола ма деген сияқты. Жаңағы 13 жасөспірім шақтағы балалармен ақыл емес, сен оған сілтей жаңағыдай сұрақ қою, как будто сонымен сен бір ақылдасып отқан сияқты, өзің бір ештеңке білмейтін сияқты болып қолдау көрсетсең, міне сен онда ата-ана мен бала арасындағы тығыз байланыс деген осы. Содан барып сен балаңмен ашық түрде сөйлесе аласың. Шынымен де енді бұл Халима ханым өте дұрыс айтып отыр, бұл жерде бір әңгімелесу мәселесі бүгінгі таңда. Жалпы отбасылық құндылықтар мәселесі, бала тәрбиесі деген нәрсе ол бір өзінің бір бейнесін, иә, сол бұрынғы тәрбие, кеңес үкіметі кезінде мысалы бізді тәрбиелеген бар, сіздер тәрбиелеген бар, олардың әрине тәрбиесі мүлдем бөлек. Қазір енді барлығын телефон, қолжетімді интернет бар, ғаламтор бар, соған телміріп отырғаннан жаңа тәрбие солай жүзеге асады. Енді жаңағы интернет деп жатырмыз, осы интернеттегі ашық дерек көздердің мәліметіне сүйенетін болсақ, дәл осы ойын құмар жаңағы неме дейміз, басқа неменелер, иә, аппараттар, ойын аппараттары бар, тағы да басқа жаңағы ставка деп жатырмын, осының барлығын жалпы айналымын қарағанда сомасы 1 триллион теңгеден асып кеткен бір жылдың ішінде ғана. Яғни бұл қарап отырсаңыз ол өте үлкен қомақты қаражат, иә, былай қарап тұрсаңыз ол үлкен бір бюджет. Сол нәрсе соған жұмсалады, яғни адамдар соған саналы түрде барып ақшасын тігеді. 750 мыңға жуық адам жаңағы осы ойын құмарлықпен дерт деп жатырмын, сонымен ауырады екен біздің елімізде. Енді бұның негізгі дүниесі, біз ойлаймыз, бұл әрине белгілі бір түрде заңға шектеу жоқ, яғни тыйым салынбаған, иә, бізде жаңағы адам еркіндігі бар, жаңағы демократия деген бар, яғни барып ойнауға ешкім оған қарсылық білдірмейді. Тек қана жаңағы белгілі бір мысалы жерлерге келген кезде жас ерекшелігі рөлдемейтін шығар, ал жалпы мысалы ойын аппараттарын дегеніміз ол жерде шектеу жоқ, иә. 13 жастың 12 жастың жаңағы өзіңіз айтқандай дүние бар. Енді осы орайда сұрақ туындайды, бұны заңды түрде тыюға мүмкіндік бола ма, иә, мысалы
Ахан мырза өзүңүз отурсуз, коргоо саласынын кызматкери ретинде. Не истеуге болот бул ретте? Яны заңды түрдө шектеп койсок, бул терттен арылууга мүмкүндүк бола ма бизде? Эгер мына автоматик сыяктуу аппараттарды айтатын болсок, анын баарына азыр акча салып койно. Эр аппараттарда тыйым салынган заң менен. Анын баары азыр жок деп айтууга болот. А камилеттик жашка толмаган балдарды ондай жерге киргизбейт. Оған қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Ақша салып ойындарға қатыстырған үшін және ондай ойындарды ұйымдастырған үшін. Сіздер енді анықтау мақсатында сол жерде жастардың жүрген рейд ұйымдастырылады ғой енді. Жаңа әкімшілік жауапкершілік қарастырылған деп жатырсыз. Енді бұндай дүниеге жол бермес үшін жаңа алдын алу жұмыстарында айттық. Егер де сондай жерге кәмелет жасқа толмаған, 18-ге толмаған белгілі, мысалы 21 жасқа дейін кіруге болмайды деп тұрса, мысалы сондай жерде жүрсе азамат қандай шара қолданады соны ұйымдастырған адамға? Енді бізде жаңағы кәмелеттік жасқа толмағандар бойынша учаскелік полиция инспекторлары мен рейдтік шаралар ол үнемі жүргізіліп отырады. Егер де жаңағы түнгі уақытта ата-анасыз немесе басқа сопровождающий лицо дейміз ғой, сосыз жүрген оқушылар болса, олар міндетті түрде әкімшілік жауапкершілікке тартылады ата-аналарымен бірге. Ал жаңағы сияқты жерлерге ол жерде уже басқадай жауапкершілік қарастырылған. Және онымен біз емес басқа қызметтер айналысады. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, мына Кәлима ханым айтып өтті, бізде мына кешкі шай үстел басында талқылау деген дүние жоқ деп. Енді барлық үйде бар дүние деп ойлаймыз. Кез келген мәселе проблема болсын дастархан басында талқыланады ғой. Көбінесе бала бір бұзақылық жасап қойса, біреудің жолын кесіп кетсе дегендей. Мына құмар ойынға келудің бірнеше себебі бар ғой, жаңа айтып жатырмыз, жеңіл ақша табу, бір тығырыққа тірелді, соны шешу үшін дегендей. Енді сол дүниені түсінбей сол жерге барған азаматтар, жаңа Мирас әріптесім айтып өтті, саналы түрде барып жатыр деп. Енді бұған дейін де қаншама рет айтылды, сіздермен де талқылап жатырмыз. Енді бұл нәрсеге жаңа Мирас айтып өтті, заңды түрде шектеу қою қажет пе? Енді қойып жатса қалай болады? Сіз өз ойыңызды айтып өтсеңіз. Егер де заңды түрде шектеу қойылса, бұндай дүние азаяр ма еді? Және тағы бір мәселе, бұл нәрсе жаңа айтты, тәуелділіктен туындайды дедік қой. Ал тәуелділік не себепті тәуелділік болады бұған деді? Бұл иә жаңағы тұрмыстық жағдайларға байланысты қажеттілік пе, әлде адамның мына қалай айтамыз, эмоционалды тұрғыдан болмаса психикалық тұрғыдан сол нәрсеге байланып қалуы ма? Ол жаңағы адамның дені сау адам делік, одан кейін жаңағы психологиялық ауытқу деп жатырмыз ғой, ол міндетті түрде денсаулығында бір кінәраты болған адам бармайды ғой. Енді мысалы қазір айтсам, күйе беру адамдар сенбеу, тіпті сенбеу де мүмкін де былай. Тәуелділік тіпті іште бала туғаннан кейін жаңағы анасы енді мамасын омырау берген кезде былай айтады психологтар, негізі тәуелділік осы адамның жалпы баланың бір нәрсеге тәуелді болып қалуы кішкене кезінен, сол тіпті жаңағы шарана кішкентай сәби кезінен толық анасы қамтамасыз ете алмағаннан да болуы мүмкін деп айтылады да. Ол енді ол ғылыми түрде прям дәлелденді деп айта алмаймын, бірақ дегенмен оның жалпы түп санасында сондай тәуелділік болады, болуы әбден мүмкін. Одан кейін олар да былай болады да, бір жағынан сол, бір жағынан кішкене жалқау адамдар, жалқаулықтарынан жеңіл жолмен ақша табам деп. Енді оны сол тәуелділігін жаңағы тәуекелшіл адам барады ғой деп былай айтсаң, сол тәуекелшілдігін басқа бір бағытқа, иә, басқа бір қызығушылығына, басқа да бір қолынан келетін іске бағыттаса, мүмкін одан керемет кәсіпкер шығуы мүмкін ба? Мүмкін бір тіпті бір жобаны ойлап табуы мүмкін ба? Иә, өзінің бір деңгейіне, тіпті қазіргі деңгейінен де жоғары деңгейде бір керемет бір қаражаттары болуы мүмкін. Адами тұрғыдан да, оның кәсіптік тұрғыдан да ол адамның өте жоғары деңгейде болуы әбден мүмкін. Тек қана соны, сол бағыттың
бақыттай алу ғой атана. Мен кейбір үлкен кейбір көріп отқан көрегендер ойлауы мүмкін да, міндетті түрде кішкентай баладан басталады бұл деп. Ол студенттер болуы мүмкін. Мүмкін ол тіпті бала шағасы бар. Иә, бала шағасы бар үлкен отбасылы. Тіпті егде жастағы адамдар бар ол дәбі де мүмкін. Өмірлерінде бір рет болсын ойнап көрген үлкен аталар болуы да мүмкін да бұл жерде. Мен оны солай болып әрдейін мүмкін. Маған келген мысалы клиенттер болған, менің күйеуім ойнайды, не істесем екен, қайнатам ойнайды деген сияқты. Тіпті қызық көріп ойнады басында. Көп ақша тауып бірінші дәмет айтады ғой, дәметкеннен дәніккен жаман деп. Мен жерде дәнігі балау да бұл жерде. Көбірек ақша тапсам деген ой тұрады да тұрсасына. Мен қалай да табамын, бірақ деп бейсаналы түрде ойлап келуі ғой бұл жерде. Сондай. Жақсы, енді жаңа айтып жатсыз ғой, тәуекелдік. Мына осындай теріс қылыққа кеткендер тәуекел мен құмарлықтың ара жігін дұрыс аша алмағаннан туындайды деп ойлаймыз енді. Мысалы бала кезде де бар ғой баламызда, бастасесің ғой, мен қазір сенен бірдеңені күштірек істеймін, мен тезірек жүгіріп өтемін деген сияқты бір бірімен жарысып жатса, сондай бәстен басталады. Енді сол уақытта жаңа балаға барлығын ара жігін ашып берген дұрыс деп айтамыз. Дегенмен жаңа өзіңіз айтып жатсыз, отбасылы егде жастағы адамдар да кездеседі деп. Осындай мәселемен келген адамдар, оны қалай бұл құмарлықтан құтылуға болады? Ол үшін не істеу керек? Бұл үшін арнайы біздің қалада бар жоғын білмеймін, бірақ арнайы орталықтар бар, мысалы Алматыда, Астанада кәдімгі арнайы мамандар. Мен жалпы психолог ретінде болсам, олар психиатрлар, арнайы сол салада емдейтін, сол орталыққа бейімдеу орталығы дейміз ғой, сол орталыққа барғаннан кейін кәдімгідей оларға қойылады ғой, психологтардың өзінің жоспары болады, емдеу орталығына жатқызылғаннан кейін өзінің іс шаралары болады. Одан ең бірінші менің маман ретінде айтатыным, ол адамның өз соны мойындай алуы. Негізі бұл жерде сол құмар ойында айналасындағы адамдар да кінәлі да, жаңағы ата анасы, әке шешесі құмар ойымен баласы ойнайтынын біледі, иә, жаңағы бірге туғандары, әйелі дейді, күйеуі дейді, мысалы олар да кінәлі. Неге? Бұл үлкен жүйемен емделетін нәрсе да, жаңағы ойыннан ойнаса жарайды деп бір екі рет жауап берсе, ол адамда не туады, жаңағы өзінің қызығушылығы тұр, иә, мүмкін мен бағанағы жапқан қарызды, осынша қарызым қалды, мүмкін мен мынаны тігейін, мен жеңетінімді білемін деп екі еселеймін, міне мына қарызымды жалады екенмін деп қайтадан түсіп кетуі әбден мүмкін да. Ол сол жерде міне былай ғой, құлаған кезде бір ол жұмсаққа құлайтынын білмеу керек та, ол құласа құзға құлайтынын, басын жататынын сондай дәреже деген мысал ретінде айтып отырмын да, жаңағы адам оған ойнаса оның құрдымға кететінін миына түсіндіру керек, оны бірақ түп санасына кіргізетіндей болу керек. Ол жаңағы жарайды ойнайын, бірақ менің әке шешем құтқарып алады ғой, менде бір танысым болған, үнемі оның күйеуі ойнайды, бірақ оны ата анасы жауап беріп отырады қарызын. Бір жабады, даже ата анасына айтпай, оның әке шешесі мойындайды ау, туыс туғандар айтады ау, ел не дейді деген әңгіме ғой мына жерде. Ел не дейді, мына жерде мен жауап бере салайын, иә, бір екі рет жауап берейін, қарызынан құтылтайын, мүмкін ол қойып кетер деп ойлайды. Бірақ оның миына кіріп тұрған жоқ қой, ол сол сәтте уақытша ғана құтылды, бірақ одан ол түбегейлі құтылған жоқ. Сонда мен бұған кіріп кеттім, мен бұл құмар ойында жүр екенмін, мен бұның түбі құрдым екен, мен бұл маған бұл келмейді екен деп адам өзі мойындап түсінген кезде ғана бұны толық түрде тоқтата алады. Оны мойындаудың өзі кәдімгідей ерлік қой. Шынымен де Халима ханым айтып отырған дүние өте орынды деп ойлаймын. Жаңағы тәуелді деймін ғой, зависимый адамның жанындағы адам міндетті түрде сол зависимый деп айтамыз, яғни ол да қосымша жанама түрде тәуелді болып кетеді. Неге? Өйткені жаңағы өзіңіз айтқандай қарызын жауап береді, көмегін көрсетеді. Бұл жерде қолдаудың басқаша түрі керек секілді, яғни қарызын жауап бермей керісінше. Өйткені жаңағы айттық қой, отбасындағы кикілжің, мысалы бағана өзіңіз айтып кеттіңіз, он ажырасу болса соның жетеуі дәл осы ой құмарлықтың салдарынан. Яғни көп қазір. Неге? Өйткені отбасындағы адамдар қолдау көрсетпейді жаңағы адамға, иә, мысалы сіз өзіңнің
Енді қарзың бар, берешегің бар, мысалы, пәленбай миллион жаңа ойын құмарадындарды білеміз. Көрдік жаңа кемінде 20-30 миллион кемінде болды, 200 миллионға дейін қарзы бар адамдар. Сол мойындағы қарзымен үйіне келеді, үйіне келеді жаңағы көңіл күйі жоқ, ашу жоқ ана қарзы қалай қайтарамын деп оның үстінде ата-анасы төпелейді, жандағы жан-жары төпелейді, басқа да ақша керек деген соның есебінен адамдардың бір салысуға кетіп жатады. Осы ретте жаңағы айтқандай, қолдаудың дұрыс болу аса маңызды секілді, иә. Енді осы орайда Дархан мырза өзіңізге сұрағым көп, құқық қорғау саласында енді әртүрлі санатты адамдармен жұмыс істейсіздер, сіздер тек қана ойын құмар деп жесірке тәуелді жандар, басқа да жандар бар енді. Сол жерде адамның, енді бұлды айтамыз, түзу жолдан тайып кеткен адамдар деп айтайықшы, олардың қайтадан дұрыс жолға келу үшін жандағы адамдардың, мысалы, сіз тек қана құқық қорғау саласы ретінде емес, бұл ретте бір азамат ретінде, отағасы, әке ретінде сұрағымыз келіп отыр. Жаңағы отбасының қолдауы жалпы ер азаматқа, сондай тәуелді жандарға қаншалықты қажет деп ойлайсыз? Қалпына келу үшін, яғни дұрыс адамға қайтадан айналу үшін. Енді әр азаматты қайтадан түзу жолға түсіру, ол әрине жаңағы жанұяда түсінушілік болу керек, демеушілік болу керек. Одан кейін жаңағы арнайы мамандармен бірге бір бағытта жұмыс жасау керек. Әйтпесе онсыз қайтадан орнына бәрін келтіру қиынға соғады. Комплексті жан-жақтан мамандармен жұмыс істеп, сонымен ғана түзеледі. Яғни сол жұмыстың нәтижесінде ғана жаңағы ол айығып кету мүмкін дейсіз. Енді ал мынандай жағдайлар болуы мүмкін ба? Мысалы адам комплекстық кешенде өтті, тексерілді, бірақ қайтадан ойнап кету деген мәселе мүмкін ба? Енді бұл жаңағы әлгі айтып отырмыз ғой, семья жанұясы да қолдап отырса да, мамандармен жұмыс жасаса да, жаңағы азаматтың өзінің ниеті болмаса, өзінің емделем мен түзу жолға түсем деген ынтасы болмаса, ол бәрі бекерге кетеді. Енді ынтасы болу керек деп жатырмыз ғой. Кейбіреуін жаңағыдай барғысы келмейді, ол жасырын емес. Ой, мен ауырып жүрген жоқ, мен құмар емеспін дегендей мойындамайды. Ата-анасы бірге емдеу керек, жаңағыдай көмектеспеу керек деп жатырмыз. Күштеп апарды делік, жаңағыдай нәтиже болмады. Енді адам ол соған кіріп кеткен адам саналы түрде мен емделем деп барады деп ойлайсыздар ма? Егер ол мойындаса, оның мысалы емделуден басқа жолы қалмаса, иә, емделуден басқа жолы қалмаса, қарызы деген енді басынан шашынан көп болып кетсе, оны енді оған енді алған ақшаға сұрау бар ғой, оны жауабы керек. Сол кезде ол жауапкершілік танытып, мойындап, мойындаса, әрине оны ол басқа жолмен жаңағы бұл жерде айтып отырмын ғой, ата-анасы жаңағы комплексті тура бәрі емделу керек та. Сол жерде мысалы сен оны оңай ақшадан емес, еңбек жолыңмен арнайы міне былай ғой, бірнеше жолын айтқым келеді сондайларға. Міне жаңағы бәрін енді блоктау, ол бір екі рет ойнағаннан кейін оны өзі бір шақ, олар алыстатпайды. Ол жаңағы телефон арқылы кірді дейік, иә, жаңағы жерге барды, оның жарнамасы, оларды ол адамды үнемі тартып тұруы мүмкін да. Оны енді не дейді ғой, әлгі уведомление келіп тұрады, хабарлама келіп тұрады ғой, соның бәрін блоктап тастау, соның бәрін бұғаттап тастау. Бірінші, екінші және кітапты оқу. Мен кәдімгі маман ретінде айтамын да оны. Кітап оқуда ол аудиомен емес, электронмен емес, кәдімгі кітапханаға барып, абонементтік нені алып, кәдімгідей ол жерде кітап оқуда ол қоғамдық орындарға араласу. Олар құмар ойынмен ойнайтындардың басында тек қана ақша деген не тұрады да, болды. Ештеңке көрмейді, оған жаңағы туған күнге бару да қызық емес, оған бір мерекені атап өту де қызық емес, оған ата-анасымен жүру, бала шағасын қыдырту ештеңке қызық емес. Олардың ең басты мақсаты қалай да ақша тапсам екен, қалай мен ақшамды екеселеп ана ойынды жеңіп аламын, мен қалай қояды ғой, соны қалай несіне биігіне жетемін, кеше былай істегенде былай жеңдім, былай істегенде былай жеңілдім деп миларында соған ағалады. Міне көрдіңіз ба, миларында. А біздің миымыз қалай, біздің миымыз не ойлаймыз, не ауыздан шығады, соны іске асырады, ол тіпті дәлелденген нәрсе. Сондықтан бұларды жаңағы
әлеуметтік желіден алшақтату, бұғаттау, хабарландырудың бәрін жабу, қоғамдық ортаға салу. Қоғамдық ортада енді бейімдеу ғой, еңбекпен бейімдеу ғой. Ол тіпті сол арнайы орталықтарда еңбекпен бейімдеу методикасы бар. Ол жаңағы еңбегің арқылы ақшасын табып, ана қарызын жаптыру. Сол кезде ол түсінеді, жаңағы қарызды маңдайы терлеп, қолы тілініп тапқаннан кейін ол түсінеді. Солай емдеу болады. Немесе одан кейін жаңағы өзінің бір қызығушылығын іске асыру ғой. Мүмкін сосын өзін тартатын орта дейді ғой, жаңағында құмар ойындағы орта емес, ол жерде орта жоқ, өзі ғана барып жүру де мүмкін, ортасы болу да мүмкін. Ал мынандай орта ғой, өзінің өзіне жақын қызығушылығын қолдайтын өзінің қандай ған икемі бар, сол ортаға, сол бағытқа бағытталу. Яғни назарын басқа дүниеге аудару. Және бағана басшағында да айтып кеттіңіз, шынымен де мына көп құмар ойнайтын адамдарды, мамандар болсын жағын айтады, өте бір ерекше адамдар деп бағалайды. Математиктер, аналитиканы жақсы жасайтын жандар, жаңағы спортта қабілетті деп жатамыз. Барынды тұлғалардың көбісі сол нәрсеге әуестеніп кетеді екен. Және де олардың бір несін айтады, тәуекелшіл. Кез келген жерде тәуекел жасайды. Жаңағы бағана өзіңіздің басында айтқан дүниеңіз ғой. Басқа арнаға бұрса, сол қабілеттеріне ғана артық. Қазіргі таңдағы осы сол артықшылықтарын дұрыс жағынан пайдалана білсе, яғни бизнесмен ретінде болсын, жаңа айтқан белгілі бір нөлдір табыс иесі ретінде, мүмкін басқа да бір салада көрсету үшін жаңағы жаман жаққа әсер етіп жүрген дүниесін жақсы жағына пайдаланатын болсын, қабілетін бір дамыта білсе, жаңа айтқандай оған бір артықшылық болатын секілді. Яғни бұл ретте де жаңағы бағыт-бағдар беруші бірінші кезекте отбасы, ата-анасы жаңа қолдау көрсетсін, одан кейін өзің секілді мамандар міндетті түрде. Өйткені бізде қазір жалпы қоғамда білмеймін, енді сіз растайсыз, қазақ қоғамында жалпы психолог деген ұғымға көп бір неменемен қарайды, иә? Білмеймін, сенім деп айтқаннан гөрі білмеймін, сенімсіздік деп айтуға болатын шығар, иә? Психолог десем, өйткені бізге айтады, мысалы психологқа бар десе, бізде анандай бір үркі қорау бар, иә? Яғни адам бірінші кезекте өз өзін мойындау керек секілді. Яғни психологқа барамын, көрінемін, емделіп жаңағы өзім секілді мамандар дұрыс бағдар бере алса, одан кейін барып адамның жаңағы сол нәрсені қабылдап саналы түрде іштей жүрегімен жаңағы санасымен осы нәрсені қабылдап, мен дұрыс емес, осы жерде тоқтауым керек, жаңағы менің жасап жатқан іс әрекетімнің барлығы зиянды, отбасыма, бала шағама, туған туыстарыма, өйткені көп мысалы ойға бар адамдардың сұхбатын көрсек те, несін көрсек те, отбасым теріс айналып кетті, әйелім кетіп қалды, бала шағам қарамайды, ата анам бас тартты, жаңағы үйімнен айырылдым, жұмысымнан, яғни қоғамнан бөлшектеніп қалады, бөлініп қалады. Соның есебінен адамның енді жаңағы әртүрлі жағдайларға алып келіп жататын тауыстан болса керек. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, психологқа көп бармайды деп. Бізде мына іштегі сырды өзге біреуге айтуға жүрексінеді. Ертең сөз болады, еңгейді деген сияқты. Енді психологқа маман ретінде емес, қарапайым адам ретінде қарау көзқарасы бар да. Айтып өтейік, мысалы сіздерге де келіп бір кеңес алып, мен осылай істесем қалай болады дегендей, мынандай дүние болып жатыр еді, ертең менен қарызымды сұрап келіп жатса, мен өзімді қалай заңдық тұрғыдан жеңіл түрде қалай қорғай аламын дегендей, енді түбегейлі жоқ, мен қарызымды өтемеудің амалын емес, керісінше бұны өзіме жеңіл, ертеңде бір темір торға тоғылып кетпейтіндей, әрі қарай да бір еңбек ету арқылы жапсам деген дүниелермен келіп жататын адамдар аз. Өйткені бізде мына іштей өзгеге сенбеу деген дүние басымырақ сияқты. Себебі мысалы, әй сенде мынандай мәселе бар екен, ертең сен психологқа барып осылай айтып көрші десең, не күліп не айтады, қойшы мен қалай барам дегендей, сенімсіздік, маман ретінде қарамау дүниесі бар сияқты. Психологқа қазір енді кішкене өзгерді бұрынғыдан қарағанда. Бұрын психолог десе психиатрмен шатыстырады да, жаңағы рас қой, мен саумын, мен басым ауырмайды деп, мен нервімнен, мен бәрі жүйке жүйем, жүйке жүйесі тозған адамдар ғана барады деген кішкене ұғым қалған, ол бұрын солай болған. Ал қазір адамдардың көзі ашылды, дегенмен әлі де
ой сонда психологқа барып шешетін бар ма, оған не керек, оларда енді сағаты да шынымен де оны енді оңай емес. Біреудің енді сіз ойлаңыз, оны мысалы ано бала кезден қалған түпкі санасындағы нәрсені сен суырып шығарып, оның басына мойындатып, онымен жұмыс жасап, коррекциялық түзету жұмыстарын жасау деген ол оңай болмайды. Саған енді біреуге сізге мысалы менің жағдайымда проблемалардың қажеті қанша мысалы? Психолог маманның ең ерекшелігі сонда адамның дәрігер тәнін емдесе, біз енді оның жанын, жан дүниесінде болып жатқан, жаңағы бүкіл болмысында болып жатқан негізі психологқа адам өзінің мықты адамдар келеді. Өте мықты адамдар келеді деп айтамын мен. Өзімен жұмыс жасағысы келетін және өзінің кемшіліктерін мойындай алған адам. Жаңағы өзіндегі кемшіліктерді өзгеге арта салу емес. Мен енеммен тұра алмаймын, күйеуіммен тұра алмаймын деп бүкіл күнәні басқа жаққа, айналаға емес, өзінен іздеген, менің мүмкін менің нем дұрыс емес, менің қай жерімді жөндеу керек өзі. Мүмкін менің мінезім дұрыс емес шығар. Мен мүмкін білмеймін, мен жалқау шығармын, мен қабілетім нашар шығар. Мен өз өзімді емдегім келеді деп өз өзіме жұмыс істегісі келетін, өзін қолға алған адам ғана келеді. Ал үнемі сырттан іздеу, басқаны өзіндегі кінәні басқадан көру, басқаға арта салу дегенді олар көп келмейді. Олар келмейді. Не айтады дейсің? Ол не шешеді деп айтады. Енді айтқыңыз келгені ме, әскери саланы алайық, құқық қорғау органы саласын алайық, сіздерде де психолог мамандар кез келген мектеп, балабақша, сіздердің салаларыңызда әскери мына әскер қатарында отан алдындағы борышын өтеуге барған сарбаздармен де психолог жұмыс істейді. Енді айтқымыз келгені, яғни құмар ойын болсын, басқа да мәселе болсын, психологқа бару арқылы оны шешуге болады. Енді былай қарасаңыз, полиция қызметкерлері құқық қорғау органында жұмыс істейді, заңның бәрін біледі. Ол кісілерге психолог не үшін қажет деген ой туындайды ғой. Иә, шынымен ол сала азаматтары, мысалы, Тархан мырза психологқа баратын адамды айта алмаймын деп. Өйткені енді түркелбеті болсын, қай жағынан болсын, олар салмақты, сабырлы, салиқалы, жаңағы бейнесі олардың бір өжеттілікті, сондай ерлікті, жаңа сондай дәріптеп тұрғаннан кейін ойлау адамдардың өзінің санамызда жаңа айтып қалыптасқан дүние ғой. Ондай адамдарға психолог не керек дегенде, бірақ жаңа айттық, психолог кез келген ортада қажет. Ол мейлі мектеп болсын, мейлі балабақша болсын, мейлі жаңағы әскер қатары болсын. Жалпы адамдар осы нәрсені бұл заңында ұят деген біз өзіміздің ұғым бар ғой, қазаққа тән өте бір шетте жақсы көретін не нәрсені ұяттан көреміз, бірақ та дәл осы жаңағы айтқан қазақтың маған айтқан сөзі ауырып өміз деген жауырмайтын жұлдыз деген керемет дүниесі бар ғой. Кез келген нәрсенің алдын алу бұл ұят емес. Яғни бір проблемаңыз болса, мәселеңіз болса, жаңағы тән ауру болса, дәрігерге қарау, жан ауру болса, психологқа ауру, отбасыңызда бір кикілжің дұрыс болмай жатса, құқық қорғау саласының мамандарына жүгіну деген секілді нәрселерден халық қашпау керек секілді өте бір дүние. Енді бағдарламамыз аяқталуға жақын, сол қорытындылап өтетін болсақ бір екі ауыз сөз. Ең маман ретінде айтатыным, баланың уақытының қалай өтіп жатқанын бақылау. Баланың қызығушылығы не, соны бақылау. Ата-ана ретінде. Балаға көңіл бөлу. Көңіл бөлу. Не істеп жатыр? Кіммен сөйлеседі? Кіммен сөйлеседі? Досы кім? Не ішіп отыр? Иә. Қайда жүр? Қайда жүр? Кіммен жүр? Іс-әрекеті не? Соны бақылау ғой. Тархан мырза. Одан кейін ештеңеден қорықпау керек. Әр жерде, әр жұмдарда сенім телефондары бар. Психологиялық консультация береді. Қандай іс түссе де сол телефондарға хабарласып, мамандармен ақылдасу керек. Яғни сіздің проблемаңызды бастысы тыңдай алатын, сіздерге көмек бере алатын адамдар бар деп. Бар екенін. Жалпы осы нәрсеге әкелгенімізде келіп отыр ғой, біздің негізгі идеямыз екен. Кез келген адам идеалды емес, барлығымыз шалыс басамыз, барлығымыз мүлт кетеміз, өмірдің ағып қарасы бар. Сол қарасына түсіп кеткен сәтте еш мойымай, еңсемізді тіктеп тек қана бір
жақсы жолға, дұрыс жолға түсуді ойлайтын болсақ, ниеттенетін болсақ, я жаңа сол ретте сізді қолдайтын адам бар, ұмытпаңыздар дегіміз келеді біздің қымбатты көрермендерге, көріп отырған жастары бар, жас өспірімдері бар, я егде жаста, қай жастағы азаматтар болсын, олардың барлығына айтарымыз, тек қана жақындарыңызбен, туған туыстарыңызбен, отбасыларыңызбен жақын болу. Ең бірінші дастархан басында өзіңіз айтқандай әңгімелесіп, осындай емен жарқын сұхбаттасып, жүрекке тілектес білдіреміз. Қымбатты қонақтар, сіздерге тек қана алғыс, жұмыстарыңызға табыс пен сәттілік тілейміз. Біз қымбатты көрермен сіздермен келесі кездескенше сау болыңыздар дейміз. Сау болыңыздар.